Армысыздар, орнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет алдымен аңдатпа. Қостанай облысы бойынша 7000-ға жуық оқушы 30 түрлі бағытта түрлі үйірмелерге қатысады. Ал биылдан бастап оқушылар жаңа платформа арқылы тіркелетін болады. Сәлден соң толығырақ. Елімізде интернет алаяқтықтың түрлері көбейіп келеді. Енді қаскөйлер әділет органдары өкілдерінің атын жамылып, тұрғындарға жалған хабарлама жолдайды екен. Жаңа схема қалай жұмыс істейді? Бұл жайында мен Дәуіт Байғоныс бүгінгі шығарымды айтып беремін. Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрында «Үрей 3-ші империя» атты премьера көрерменге жол тартпақ. Бұл жолғы премьера несімен ерекшеленбек? Тақырып төңірегінде сәлден соң мен Қарагөз Мақатова айтатын боламын. 2024 жылғы 7 ақпанда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен Қазақстан үкіметінің кеңейтілген отырысы өтті. Ақорданың хабарлауынша, бұл шарада еліміздің 2023 жылға арналған әлеуметтік-экономикалық дамуының қорытындылары шығарылып, алдағы кезеңге арналған негізгі міндеттер айқындалды. Ақорданың баспасөз қызметі хабарлағанда мемлекет басшысы әлеуметтік салаға ерекше көңіл бөлуді тапсырды. Оның айтуынша реформа әлеуметтік көмек пен қолдаудың құрылым мен тетіктерін толығымен қайта қарауға бағытталуы тиіс. Қазіргі таңда 4,5 миллионға жуық адам мемлекеттен әлеуметтік көмек алады. Басым көпшілігі еңбекке жарамды азаматтар. Халыққа әлеуметтік көмек береміз деп біз шыны керек қоғамда масылдық психологияға жол бердік. Өркениетті ел боламыз десек, мұндай жағымсыз үдеріске тосқауыл қоюымыз керек. Мемлекет басшысының айтуынша медициналық көмектің бірыңғай топтамасын қалыптастыру қажет. Мемлекет кепілдік беретін медициналық қызмет оның базалық бөлігі болуға тиіс. Келесі бөлігі жұмыс берушілер мен азаматтардың жарналарынан құралатын сақтандыру қаражаты есебінен жасақталуы керек. Жергілікті атқарушы органдардың жауапкершілігін арттырған жөн, деді Тоқаев. Президент үкіметке елдің коммуналдық энергетикалық инфрақұрылымын қалпына келтіру және дамыту бойынша нақты шаралар кешенін әзірлеуді тапсырды. Әкімдер қалаларды абаттандыру мен олардың ластануымен күресумен де белсенді айналысуы керек. Бірінші кезекте ірі қалаларда қатты тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыттар салу, бұл үшін инвесторлар тарту, сонымен қатар қалаларды жасылдандырумен айналысу қажет. Электр, жылу, су, жалпы тиімді коммуналдық қызметтер, негізгі тауарлар, олардың болуы азаматтардың өмір су сапасына тікелей әсер етеді. Бұл барлық қордаланғандарды біртіндеп жоюға мүмкіндік беретін күрделі кешенді реформа, деді мемлекет басшысы. Ата-аналар үшін ақ жолтай жаңалық. 1 ақпаннан бастап ұлттық қор балаларға жобасы аясында алғашқы төлемдер аударыла бастады. Өңіріміз бойынша бұл 220 мыңнан астам балаға түскен. Енді бұл қаражатты олар кәмелет жасына толғанда білім алуға немесе баспаналы болуға жұмсай алады. Ақпан айының бірінші жұлдызынан балаларға ұлттық қор бағдарламасы аясында алғашқы қаражат аударылды. Әр балаға 100 ақш доллары мен 52 цент түсті. Енді шоттағы ақша жыл сайын жинақталып, балалар кәмелет жасына толған кезде қаражатты оқуға немесе үй алуға жұмсай алады. Өңіріміз бойынша биыл бұл төлемді алғандардың саны 220 мың адамнан асады. Если говорить, облысымыз бойынша 18 жасқа дейінгі 200 мыңнан астам, ал биыл 18 жасқа толатын 10 мыңнан астам балаға қаражат аударылды. Бұл балалардың барлығына ұлттық қордан бірдей сомада қаражат түсті. Бұл балалар шотына түскен алғашқы қаражат. Енді жыл сайын 1 ақпан күні ұлттық қордан әр балаға ақша аударылады. Бұдан өзге ұлттық қор активтерінің өсуімен инвестициялық кірістің ұлғаюы есебінен жыл сайын бұл сома артып отырмақ. Жоба аясында түскен қаражатты көру үшін Егов Мобайл мобильді қосымшасында немесе egov.kz порталында цифрлық құжаттар бөліміне кіру қажет. Кейін бұл бөлімнен балалар бөлігін таңдау керек. Оның ішінде жәнегі ұлттық қордан 2023 жылға арналған есептеулер деген бөлім болады. Сол бөлімнің ішінде жәнегі ұлттық қордан түскен қаражат цифрлық құжат ретінде әрбір балаға жеке-жеке сол бөлімнен соң қарастыруға болады. Сол құжаттың ішінде балаға түскен қаражаттың сомасы, қай жылдан есеп жүргізілген және бала жайлы ақпарат, оның аты жөні, ЖСН-і барлығы жазылады. Ал биылғы жылы 18 жасқа толатын балалар аталған соманы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында автоматты түрде ашылған алғашқы нысаналы жинақтау шоттарынан көре алады. 2006 жылы дүниеге келген бағдарлама қатысушылары 18 жасқа толғанда бұл ақшаны шешіп тұрғын үйге немесе білім алуға жұмсай алады. Виктор Ваташко, Қарагөз Мақатова, Алау. Қостанай облысы бойынша 7000-ға жуық оқушы 30 түрлі бағытта түрлі үйірмелерге қатысады. Ал биылдан бастап оқушылар жаңа платформа арқылы тіркелетін болады. Бұл ауыс түйістің себебіне де келесі жеттен көріңіз.
Қостанай облысында 30-ға жоқ тегін үйірмелерге тіркеліп, өтініш беру арт спорт арқылы 3 жылдан бер жүзеге асып келген болатын. Биылдан бастап үйірмеге келушілер даму бала платформасы арқылы үйірмеге өтініш беретін болды. Бұл уақытқа дейін тіркелгендерді көшіру жұмыстары басталып кетті. Үйірме ұйымдастырушылары өздеріне келуші оқушыларды жаңа платформаға тіркеуді де қолға алған. Биылдан бастап негізгі жұмыс даму бала платформасына көшуде. Бұл ең біріншіден қолданыстағы нормативтік актілерге сәйкес жүргізілуде. Даму бала платформасы ауысуымен еш қағидат өзгермеген, мұнда ауыс түйістің басты себеп мемлекеттік сатып алу кезіне жаңа серіктестік жеңіске жеткен. Осыған байланысты қазір 7000-ға жуық оқушы 65 мердігер жаңа платформаға ауысып жатыр. Жалпы шығармашылық үйірмелердің түрі 50, ал облыста оның 30 ғана жұмыс істейді. Мәселен, фото, сурет, археология, айтыс, флористика сынды үйірмелер қамтылмай отыр. Бізде домбыра үйірмелері болғанымен, бірақ айтыс үйірмесінде мемлекет қаржыландыруға дайын болып тұр. Бірақ айтыс үйірмелері бізде қазіргі таңда әлі жұмыс істемейді. Демек, өнім берушілер тарапынан бір ұсыныс болса, әрине біз оны қарастырып, мақұлдауға дайынбыз. Сонымен қатар, өте заманауи үйірмелер ол флористика. Демек, гүлдермен, өсімдіктермен жұмыс істеу, гүл шоғырлар жасау, және тағы басқа декор жасау дегендей. Осы бағыттарды бізде енді Қостанай қаласында болсын, аудандар мен қалаларда болсын, арнайы мысалы мамандар бар болғанымен, олар осындай үйірмелер ашуға қазір ынтасын әлі білдірмей жатыр. Даму бала бағдарламасы бойынша барлық шығармашылық өнер үйірмелері жұмыс істейтін болады. Енді ата-аналар балалардың үйірмеге қатысқан күндерін дәл осы платформада белгілеп отыратын болады. Қазіргі таңда кең сұранысқа ие үйірмелер бейнелі өнері, шахмат, халықтық би және тігін. Елімізде интернет алаяқтықтың түрі көбейіп келеді. Енді қаскөйлер әділет органдары өкілдерінің атын жамылып, тұрғындарға WhatsApp мессенджері арқылы хабарлама жіберіп жүрген. Алаяқтардың жаңа схемасы қалай жұмыс жасайды, бұл жайында әріптесім біліп көрді. Қарызыңызды төлемесеңіз, сіздің шотыңыз бұғатталады. Дәл осындай хабарламалады қазақстандықтарға әділет органдары өкілдерінің атын жамылып, алаяқтар жіберіп жүр. WhatsApp мессенджеріне келетін хабарламалар шын мәнінде сенім ұялатады. Ол жерде тіпті сіздің ісіңізбен айналысатын сот орындаушының нөмірі де көрсетіледі екен. Шын мәнінде бұл алаяқтардың ақша жымқыру үшін ойлап тапқан тағы бір схемасы. Бұндай құрсауға түспес үшін облыстық әділет басқарма өкілдері өңір тұрғындарына үндеу айтты. Соңғы уақытта WhatsApp мессенджері арқылы алаяқтар сот орындаушылары және әділет департаменті қызметкерлері ретінде өздерін таныстырып, азаматтардың жеке деректерін сұрап және банктік есепшоттары мен мүлікке тыйым салынғанын айтып, шұғыл түрде шоттарына ақша аударуды сұрау фактілері жиілеп кетті. Күмәнді қоңыраулар мен смс-тер түскен жағдайда азаматтардың мұқият болуларын, жеке мәліметтерін бермеулерін сұраймыз. Әділет департаменті өкілдері тұрғындардан ондай қызметтер сұратпайды. Жалпы өңірде жыл басынан 100-ге жуық интернет алаяқтық фактісі тіркелген. Олардың басым бөлігі облыс орталығында орын алады. Киберпол бөлімі мамандарының айтуынша, бүгінде Қостанай облысында әділет органдарының атын жамылған алаяқтар әдістері жоқ. Алайда өңірде бұдан бөлек қаскөйлердің жаңа схемалары шығып жатыр. Қазіргі таңда 2024 жылы Қостанай облысы бойынша 100-ден астам интернет алаяқтық бойынша қылмыстық іс тіркелген. Облыс орталығында көбінесе интернет алаяқтық қылмыстық іс тіркелінеді. Қазіргі жаңа тағы да бір жаңа түрі, ол жаңағы абоненттік байланыс желісінің операторы болып хабарласып, жаңағы жүзеге асырып жатыр. Киберпол уәкілінің айтуынша, жыл басынан облыс тұрғындарына келтірілген шығын 100 миллион теңгеден асып жығылады. Бүгінде интернет алаяқтықтың өзекті түрі болып, сілтеме жіберу және банк қызметкерінің атын жамылу болып табылады. Мәселен, тек сілтеме жіберу арқылы өңірде 30-ға жуық тұрғын өз қаражатынан айырылған екен. Алексей Краснов, Олжас Есенжігітов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Мәжілісте қазақстандықтардың қауіпсіздігі мен құқығын қамтитын жаңа заң жобасы таныстырылды. Енді елімізде кейбір қылмыс түрі үшін жауапкершілік күшейтілетін болады. Отырыста педофилдерді өмір бойынан бас бостандығынан айыру және жасөспірімдерді өзіне-өзіне қол жұмсауға жеткізу мәселесі де айтылды. Тақырыпты кеңінен әріптесім тарқатып көрді.
Апта басында өткізілген мәжіліс жиында күрмеу көп заң жобасының талқылау өтті. Елімізде зорлық-зомбылыққа қатысты жауапкершілікті арттыру мақсатында бір топ депутатқа осыдан 5 ай бұрын жобаға өзгерту енгізуді тапсырған болатын. Жұмыс тобының жетекшісі болып тағайындалған Жұлдыз Сүлейменова қазақстандықтарды заң жобасының жаңа тетіктерімен таныстырды. Атап айтқанда түзетулер қылмыстық жауапкершілікті енгізеді және келесі баптар бойынша жазаны күшейтетін болады. Денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру, 200 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл, немесе қоғамдық жұмыстарға 200 сағатқа дейінгі мерзімге тарту, немесе 50 тәулікке дейінгі мерзімге қамауға алу. Денсаулыққа ауыр зиян келтіру 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруды қарастырады. Педофилия мен балалардың өліміне өмір бойына бас бостандығынан айыру көзделіп отыр. Ал суицидке дейінгі жеткізу 3 жылға дейінгі мерзімге шектеу немесе бас бостандығынан айыруды қарастырады. Ал суицидті насихаттағандар 200 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұлмен жазаланады. Осы жерде біз бір мәселеге баршаңыздың көңілдеріңізді аударғымыз келеді. Бұл тек қана әйел немесе балалардың құқығын қорғауға арналған құқықтық шаралар емес. Бұл барлық біздің Қазақстанның азаматтарының денсаулығына қасақана зиян келген үшін, оның ішінде жеңіл зиян келген үшін, және ұрып-соғуға тап болған барлық азаматтарымыздың құқығын қорғауға бағытталған заңның нормалары екендігін атап өтеміз. Сондай-ақ заң жобасында өңірлерде отбасыларды қолдау орталықтарын құру нормалары көзделген. Бұндай өзгерістер жергілікті атқарушы органдарға отбасының проблемалық мәселелерінің, оның ішінде тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша әрекет етуге және олардың шешуге мүмкіндік береді. Біріншіден, алдын алу механизмдерді енгізу үшін отбасыларға көмек ұйымдастыру және қиын жағдайдан шығару үшін функциясын әлеуметтік басқармаға енгізіп жатырмыз. Өте маңызды, себебі қазіргі таңда акиматтарда осы функцияға жауапты басқарма жоқ. Екіншіден, қиын жағдайда тұратын отбасыларды анықтау үшін және оларға көмек ұйымдастыру үшін жедел әрекет ету топтарының құрылуына байланысты тиісті нормалар көзделген. Мәжілісте тұрмыстық зорлық зомбылық үшін жазаны қатаңдататын заң жобасының кей тетіктеріне келіспейтін депутаттар да болды. Тұсаукесерде сөз сөйлеген депутат Анас Баққожаев құжатты қолдайтынын мәлімдесе де кей жеріне келіспейді. Ал мәжіліс депутаттың айтуынша үйдегі жанжалдардың көбі әйел адамдардың ұзын тілінен басталады екен. Осы орайда еркектер қауымында түсіну керектігін алға тартты. Мына еркектің ең сорлысы ғана қол көтереді ғой әйел адамға. Дегенмен де мына ұрыстардың бәрі бірден мына ұрудан шықпайды ғой. Кішкене ерлерді де кішкене түсінуіміз керек. Басында жанжал туындайды, сол жанжал неден туындайды? Әрине әйелдің тілінің ұзындығынан. Енді әйел адамдар кешірсін мені. Бірақ ондай да фактілер бар. Қазақтың сөзі бар. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс дейді. Болмаса ерге жаққан әйел елге де жағады дейді міне. Біз кішіне қазақылықтан, қазақы тәрбиеден алшақтап баратымыз өкінішке қарай. Ал іс-шараға қатысқан ішкі істер министрінің орынбасары Игорь Лепеха қақтығыстың басталуына кімнің кінәлі екендігі маңызды емес екенін атап өтті. Адамды соққыға жыққан азамат жауапты болу керек деп жауап берді министр орынбасары. Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Үрей үшінші империя облыстық драма театрында осында тұмен әлемге әйгілі Бертольд Берхтің шығармасының жабық көрсетілмітті. Спектакльдің қойушы режиссері Ұлыбритания мемлекетінен арнайы шақыртумен келген танымал режиссер Овлекули Ходжакули қойылымды алғашқылардың бірі болып, әріптесім Қарагөз Мақатова тамашалап қайтты. Әйгілі неміз драматургы Бертов Брейхтен үшінші империядаға қорқыныш пен торығу, баяғы сарбас, сол сарбас, Курашеше мен оның балалары атты үш шығармасы бір пьесаға бейімделіп, Үрей үшінші империя атауымен осы аптада қалың көрерменге жол тартпақ. Спектакльдің қоюшы режиссері Еуропа мен Орта Азия елдеріне танымал режиссер Овлекули Ходжакули. Какое произведение я бы хотел? Спектакльге дайындық бір ай бұрын басталды. Бастапқыда мәтінді актерлермен онлайн оқыдық. Қазақстанға келген соң дайындық офлайн түрде жалғасты. Күніне 10 сағаттан аса уақыт жұмыс істедік десек те болады. Ұжым актерлер де өте жақсы. Пьеса қалың көрерменнің көңілінен шығады деп ойлаймын. Жип! Ақшаға кетті! Ақша мында! Намасының жолы болғысы.
Қойылында қорқыныш пен екі жүзділіктің империясы саналатын фашистік мемлекетте қоғамдық орта және адамдар арасындағы әділетсіздік, мерімсіздік көрініс табады. Дос пен жауды, шындық пен жалғанды анықтау барысында адамдардың өзін-өзі жоғалтуы азған қоғамда адам деген атты сақтап қалу қаншалықты қиын екендігі көрсетіледі. Кейіпкерлер өз қалауларын жасай отырып, көрерменге «Сіз не таңдар едіңіз» деген сауалды тастайды. Шығармада жағымды кейіпкер жоқ. Бәстен аяқ біз неліктен соғысты тудырып жатқан адамдар. Қайдан шығады соғыс? Неге адамдар тыныш өмір сүре алмайды? Біліп тұрып соғыстың жаман-жаман дейміздегі соғысты бастай береміз неліктен. Қойылымда 9 актер 40 рөлді сомдайды. Дайындық бір айдай уақыт жүргізілді. 2 сағаттан аса уақытқа созылатын пьеса 8 ақпан күні Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрында қалың көрерменге жол тартпақ. Виктор Ваташко, Қарагөз Мақатова, Алау. Биыл аймақта қар көп жауда. Синоптиктерде қар жамылғысының көп жылық деңгейден жоғары екенін атап өтті. Бұл қар үйінділерінің биіктігіне де ондағы суға да қатысты. Ол нормадан 157% артық. Бұл тұрақты сан емес, ақпан мен наурыз айларында ақұлпа әдеттегіден де көп болады деп болжанып отыр. Синоптиктер Қостанай облысында осы қысқы кезеңде жауған жауын шашын мөлшері бойынша алған алдын-ала деректерді келтірді. Ал қар сандарға қарағанда көп жауған, тек қаңтар айында ғана жауын шашын нормадан 2 есе артқан. Осы қыстың өткен айларында қалың қарды ескере отырып, қар жамылғысының биіктігі де айтарлықтай өскен. Бірақ жылы ауа райына байланысты ол мезгіл-мезгіл төмендеген. Қар жамылғысының биіктігі 30 қаңтардағы жағдай бойынша бізде де осы деректер болғандықтан 2024 жылы облыс бойынша 27 сантиметрді құрайды. Қардың ең жоғары биіктігі Қарабалық, Менді Қара және Майлин аудандарында 34-41 сантиметр. Бұл орташа нормамен алғанда 19 сантиметр. Облыстың оңтүстігінде, яғни Амангелді аудандарында қардың ең төменгі биіктігі 15 сантиметр. Синоптиктер атап өткендей, осы қыста қардың қалыңдығы барлық нормалар мен көрсеткіштерден жоғары. Қардағы су қоры орташа есе 75 мм құрайды. Бұл нормадан 157% артық. Сонымен қатар топырақта мол күзгі ылғалдылығы. Осыған байланысты мамандар атап өткенде, Қостанай облысын осы көктемде су тасқыны қауіпі аймаққа жатқызуға болады. Облыстағы топырақ тереңдігінің қату жағдайы бойынша ең жоғарғы мән Қостанай ауданында 132-147 сантиметрді құрайды. Бұл Рудный қаласы мен Әулекөл ауданында және Диев кентінде, ал ең төменгі мәні Алтынсарин ауданының Ново-Алексеевка кентінде 42 сантиметрді құраған. Сонымен қатар айтылған сандар әлі нақты емес, жауын шашын көп болады, деді синоптиктер. Аптаның соңына дейін облыста қатты қар, боран, көктайғақ болады. Түнде ауа температурасы -5-10, күндіз 0-5 градусты көрсетеді. Кей жерлерде желдің екпіні секундына 30 метрге жетеді. Ал сенбіге жақын күндіз -10-15 градусқа дейін, түнде -15-20-ға дейін салқындайды. Ақпан айында ауа райына әдеттен тыс жылу болуының себептері сарапшылар түсіндіргендей, кең скандинавиялық антициклон. Бұл 2020 жылда байқалған. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.